Пандемияға байланысты Лондонда Жеңіс күнін жылдағыдай кеңінен тойлай алмады. Дегенмен, Империялық әскери мұражай жанындағы мемориал жанында еске алу рәсімі ұйымдастырылып, қан майданда от кешкен батырлардың рухына тағзым етілді. Біріккен Корольдіктегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы айтып береді. Семей қаласының тумасы Газиза Анафина Лондонда тұратын балаларын көру үшін Ұлыбританияға қыдырып келген. Жеңіс күнінде ол соғыс ардагері Атқыштар дивизиясының жауынгері болған әкесі Халдыбек Имашевты еске алу үшін гүл шоқтарымен мемориал жанына келді. Қазір енді ол кісі жоқ. Біз әр 9 май күні Семейдегі қыздар ет басына барып, гүл шашып, бәрін жақсылық ойлайды. Сол әкемізге біз қуаныштымыз, біздің енді осында мұнда менді бірінші рет келіп отырмын. Еске алу рәсіміне посткеңестік елдердің дипломатиялық миссия өкілдері қатысып, гүлдестелерін қойды. Мен бүгінгі іс-шараға Саутуарк округі халқының атынан қатысу құрметіне ие болдым. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде кеңес әскерінің қосқан өлшеусіз үлес алдында басымызды иеміз. Олар өз өмірін құрбан етіп бізге бостандық сыйлады. Әдетте бұл жерге халық көп жиналатын, әсіресе соғыс ардагерлері бір-бірімен қауышып мәре-сәре болатын. Бірақ өкінішке қарай олардың қатары жыл өткен сайын сиреп барады. Оның үстіне пандемия тудырған қауіпке байланысты көбі үйлерінен шыға алмаған. Ескерткішті қоюдағы басты мақсаттың бірі бұрынғы КСР елдерінің жеңісті жақындатудағы үлесін халық жадында сақтау. Қазақстан, Қырғызстан, Грузия, Украина, Ресей, Беларусь, Балтық республикалары бірге әрекет етті. Бүгінде одақ ыдырағанына қарамастан бұл мемлекеттер ұлтшылдыққа қарсы жұмыла күресе білді. Кеңес жауынгерлері мен азаматтарына арналған ескерткіш 20 жыл бұрын ашылған. Қоладан құйылған 3 метрлік мемориалда төмен қарап тұрған әйел бейнеленген. Мүсінде естелік жазулар жазылған гранит тақта бар. Оның астында фашизмді жеңуге үлес қосқан елдерден әкелінген топырақ көмілген. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.